Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурд аудармада Марат Жақсылық. Бүгін көретіндеріңіз. Сайлауға 2 күн қалды. 10-шы қаңтарда жетісулық 1,438 тұрғын өз таңдауын жасайды. 1053 сайлау учаскесі Сақадай сай тұр. 100 мың теңге пара берген, 2 миллион теңге айыппұл арқалайды. Парақорлық заңы қатаңдатылды. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына 30 кітап. Ұлттық академиялық кітапхана игі бастама көтерді. Орталық сайлау комиссиясына сайлау заңнамасын түсіндіруге қатысты 100-ге жуық өтініш келіп түскен. Бұл туралы комиссия мүшесі Ерлан Дауылбаев айтты. Оның айтуынша, қазақстандықтар тарапынан сайлауды ұйымдастыру бойынша сұрақ көп. Бір үкіметтік емес ұйым арызды сотқа беріп, орталық сайлау комиссиясының аталған қаулысын ресми жариялануды талап ететін нормативтік құқықтық акт деп санады. Сонымен бірге орталық сайлау комиссиясы бұл қаулының құқықтық нормаларын қамтымайтынын және соның салдарынан нормативтік құқықтық акт болып табылмайтынын бірнеше рет түсіндірді. Ал орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашевтің айтуынша, әкімдіктер дауыс беруді ұйымдастыру және өткізу кезінде COVID-19 коронавирустық инфекциясының таралуының алдын алу бойынша тиісті шаралар қабылдауы керек. Сайлауға 2 күн қалды. 10-шы қаңтарда өңірдегі 1,438 тұрғын өз таңдауын жасай алады. Ол үшін арнайы 1053 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Әділ өтуі комиссия бақылауында болады. Пандемияға байланысты дауыс берушілерден арақашықтық санитарлық талаптың қатаң сақталуы сұралады. Басты бір ескертетін жайт, сайлаушы тек өзінің тұрғылықты мекен жайы бойынша ғана дауыс береді. Яғни азамат үй маңындағы сайлау бөлімшесіне баруы қажет. Облыста жалпы 1074 сайлау комиссиясы құрылып отыр. Оның ішінде аумақтық сайлау комиссиялары 21, барлығы 7636 комиссия мүшелері бар. Алматы облысындағы сайлау комиссия мүшелері COVID-ке байланысты ПЦР тесттерден өтті. Комиссия мүшелері де анықталған жағдайда бізде резервте әр участке 2 адамнан белгіленіп отыр, яғни 2040 адамымыз бар. Сайлау учаскелерінің қауіпсіздігі қадағалауда. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері сайлау өтетін орындарда өрт қауіпсіздігіне тексерді. Талап бойынша олардың әрбірінде автоматтандырылған өрт дабылы құрылғысы, ескерту жүйелері мен алғашқы өрт сөндіру құралдары болуы шарт. Бүкіл әлемде пайда болған коронавирустық эпидемиялық ахуалды ескере отырып, олар барлық жерлердегі санитарлық талаптарды сақтап отыруда. Кіреберісте әр үстел басында термометрлер, антисептиктер қойылған. Егер сайлау комиссиясының құрамы жағынан азаматтардың қауіпсіздігі үшін барлық қажетті талаптар орындалса, онда құтқарушылардың жұмысы басқа. Сайлауға 967 участок дайынбыз. Осы күнге дейін дайындық шараларын түгел жүргіздік. Біздің участокке қарасты 2969 адам тіркеліп тұр. Сол кісілердің бәріне шақыру билеттері таратылды. Комиссия мүшелері өздері барып таратып шықты. Барлық өрт қауіпсіздігі талаптары сайлау учаскесінде орындалады. Құтқарушылар ғимаратты тексергеннен кейін осындай қорытындыға келді. Эвакуация жоспары, жабдықтары бар шкаф, өрт сөндіргіштер сізге қажет нәрсенің бәрі өз орнында. Алайда өрт сөндірушілер өрт қауіпсіздігі ережелерін тағы бір рет еске түсіру артық емес екенін айтады. Сайлау учаскелерінде тексерістер жүргізілген, тексеріс кезінде ұсыныс жадынамалары таратылып, жаңағы өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Талдықорған қаласы бойынша 58 сайлау учаскелері бар. 58 сайлау учаскелерін тексеру кезінде өрт қауіпсіздік ережелерін бұзу фактілері анықталмаған. Айтпақшы, сайлау кезінде, яғни 2 күннен кейін облыстың барлық құтқару қызметтері әр учаскеде кезекшілік етеді. Дауыс беру кезінде азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету олардың бірінші кезектегі міндеті. Ұлан Серікұлы, Жетісу телеарнасы.
Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісімен барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарын сайлаудың басталуына небәрі 30 сағаттай уақыт қалды. Ел ертеңін ойлаған адам өз таңдауын жасауға міндетті. Мұны спортшылар да қолдайды. Алматы облысының дене шынықтыру және спорт басқармасы қызметкерлері бір адамдай 10 қаңтар күні дауыс бермек. Оған қоса өңірдегі 50-ге жуық спорт мекемесіндегі балаларды салауатты өмір салтына баулып жүрген 5000-ге жуық азамат дәл осы күні өз таңдауын жасамақ. Сондай-ақ жетісу жерінен шыққан атақты спортшылар да барша қазақстандықтарды сайлаудан тыс қалмауға шақырады. Жыл басында келіп жатқан 10 қаңтардағы еліміздегі өткен жатқан үлкен науқан ол сайлау, сол сайлауға келіп әрқайсыңыз таңдауларыңызды жасауға шақырамын. Алматы облысы дене шынықтыру және спорт басқармасы және біздің облысымыздың спортшылары бұл науқанға толықтай қатысады деп сенім білдіремін. Парақорлыққа қатысты заң тағы күшейді. Жаңа жылда қабылданған заң бойынша 100 000 теңге пара берген адам 2 миллион теңге айыппұл төлейді. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бірінші орынбасары мәлімдеді. Өткен жылы сыбайлас жемқорлық туралы хабарлаған үшін азаматтарды көтермелеудің жаңа жүйесі қабылданған. Мемлекеттік қызметшілер мен олардың отбасы мүшелерінің сыйлық алуына шектеу қойылды. Ресми мәліметке жүгінсек, соңғы 2 жылда агенттік 480 пара беру фактісі мен 37 парақорлық делдалдық фактісін тіркеген. Қоғамдық індетке айналған бармақ басты көз қысты әрекетінің жолын кесуде Алматы облысында да жұмыстар жүйелі атқарылуда. Соңғы 2 жылда 2019-2020 жылдар барлығы 135 осында фактілер тіркеген болатын. Оның ішінде жаңағы 104 фактісі ішінде жаңағы делдал болу фактілері. Жалпы бұл өзгерістердің барлығы президенттің бірінші қыркүйекте өзінің халыққа жолдауында айтылған. Яғни агенттік тарапынан бұл заңнамаға өзгерістер президенттің алға қойған тапсырмасы толыққанды жан жақты өзгертіліп күшіне тапсырмасы орындалып келді. Нұрсұлтан қаласында 13 көлік жанып кетті. Өрт Есенберлин көшесіндегі көлік жуу орталығында болған. Аядай ғана бұл нысанға тұрғындар көліктерін түнгі аяздан қатып қалмас үшін қояды екен. Түнде автотұраққа айналған орталық осылайша пайда тауып келген. Өрт шыққанда ғимарат ішінде тірі жан болмапты. Күзетші де өрт дабылы да жоқ. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары темір тұлпарлардың жанып жатқаны жайлы ақпарат алған. Әзірге өрттің шығу себебі белгісіз. Ал төтенше жағдай мамандары мұнда өрт қауіпсіздік талаптарының сақталмағанын растап отыр. Өртеніп кеткен кейбір көлік газбен жүреді екен. Себептің бірі сол болуы да мүмкін дейді мамандар. Зардап шегушілер енді ақшасын кімнен сұрарын білмей дал болып отыр. Оны алдағы уақытта сот шешетін болады. Меншік нысаны бойынша барлық кісілер сотқа хабарласып, сот бойынша шешім қабылдайды. Қазіргі уақытта өрт сынақ зертханасы қандай мәлімет шешеді, сол мәлімет бойынша бағанағы полиция қызметкерлері шешім қабылдайды. Бүгінгі өртті есепке алсақ, 13 машина ішінде 5 машинада автокөлікте, яғни газ құбыры орнатылған деп есепке алынды. Яғни біздің өрт сөндірушілердің тез арада келген мәліметі бойынша ол көліктерді бағанағы көлік жуу орталығынан шығарылды. Яғни жарылыс орын алмады. Талдықорғанда көп қабатты пәтерлердің бірінде жарылыс болды. Салдарынан 67 жастағы ер адам көз жұмды. Оқиға Жетісу шағын ауданында 7 қаңтар күні тіркелген. Төтенше жағдай қызметкерлерінің алдын ала болжам бойынша қайғылы жағдайға пәтердегі газ баллоннан шыққан иістің бөлмеге таралуы себеп болған. Қызыл жалынды сөндіруге құтқарушылар мен 50-ден аса маман және 16 техника жұмылдырылды. Нәтижесінде өрттің шатырға және өзге пәтерлерге таралуына жол берілмеді. Мұнымен қоса 30 адамды қауіпсіз жерге шығарып аман алып қалды. Айта кетсек, Күнсуд қалы облыс орталығында тіркелген бұл екінші оқиға. Бізге хабарлама 18:21-де келіп түсті. Өрттің жалпы аумағы 36 шаршы метр. Қазіргі таңда сараптама жұмыстары жасалуда. Дер кезінде қимылдап, өртті ауыздықтаудың арқасында шығын жоқ. Көрші пәтерлерге от тарамады.
Ақтау қаласының орталық алаңында бас шырша құлады, ал Оралда алаяқтар зейнеткерлерді тақырға отырғызып кетті. Осы және өзге де ел жаңалықтары келесі топтамада. Ақтау қаласының бас алаңында тұрған шырша қатты жел салдарынан құлап қалды. Ақтау қаласы әкімдігі баспасөз қызметінің хабарлауынша, оқиға барысында ешкім зардап шеккен жоқ. Қазіргі таңда Ақтау қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің қызметкерлері шыршаны жинау жұмыстарын бастады. Айта кетейік, бейсенбі күні түнде Ақтау қаласында желдің екпіні 15-20 метр секундқа жеткен. Ақтөбеде ішінде көлік тұрған гараж өртенді. Өрт сөндірушілердің кәсіби біліктілігінің арқасында ғана бұл өрт алапат жалынға ұласқан жоқ, дейді куәгерлер. Өйткені құтқарушылар өрт шыққан жерден 3-1 газ баллонын алып шыққан. Осылайша үлкен апаттың бетін қайтарып үлгерген. Әзірге өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Ақмола облысында «Менің туым, менің отаным» патриоттық акциясы қазір ауқымды челленджге айналды. Байрағымызды көкке көтеріп алып жүретін аттылар шеруінің бейне жазбасы әлеуметтік желіде жиілей есіп, халықтың рухын асықтатып отырған жайы бар. Бурабай ауданының бастау алған бұл эстафета қазір Зеренді ауданына қарасты елді мекендерінің арасында өтіп жатыр. Аймақ тұрғындарының айтуынша, патриоттық челленджді қазір көрші облыстарда жалғастырған. Айта кетейік, бұл іс-шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай жергілікті халықтың өз бастамасымен ұйымдастырылған. Батыс Қазақстан облысында алаяқтар зейнеткерлерді сан соқтырып кетті. Олар шетелдік массаж құрылғыларын қымбат бағаға сатқан. Оның үстіне тауар сапасы болып шықты. Қариялар жабдықты алу үшін банк арқылы несие рәсімдеген. Бағасы 1 миллион теңге шамасында болғанымен акция бойынша жеңілдік жасалатынын айтыпты. Зейнеткер 360 мың теңгесін қолма-қол төлеп, қалғанын банк арқылы рәсімдеген. Алайда сатып алған жабдықтан пайда болмады. Керісінше денсаулығына кері әсерін тигізіпті. Тетке дауа іздеп опық жеп қалған зейнеткерлер құзырлы мекемеге шағым білдірді. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Мәдия Әділханова. Облыста мектеп оқушылары 3-90-ды дәстүрлі форматта оқиды. Яғни 70% штаттық, 30% қашықтықтан жалғасады. Дегенмен білім мекемелерінде облыстың бас санитары бекіткен шектеулер сақталуы тиіс. Жалпы өңірде карантин талаптары жеңілдей бастады. 11-ші қаңтардан бастап оқушылар мектепке барып оқиды. Алайда 300 оқушыға дейін ғана рұқсат. Әр сыныпта 15 баладан артық отырмауы тиіс. Сондай-ақ ата-аналардың өтініші бойынша жалпы білім беретін мектептерде 1 мен 5-ші сыныптар, халықаралық мектептерде 7-ші сыныпқа дейін кезекші сыныптардың оқуына рұқсат. Және де бітіруші түлектер 9-ші, 11-ші, 12-ші сыныптың оқушылары сыныптағы сыйымдылыққа байланысты 15 оқушыға дейін оқи алады. Колледждің және жоғарғы оқу орындарының 1-ші курс студенттері оқуын жалғастыра алады. Сондай қоғамдық көлік қызметінің жұмыс уақыты 23:00-ге дейін ұзарды. Қарбалас уақыттарда автобустар саны көбейтілетін болады. Массовых мероприятий, праздничных, торжественных мероприятий или памятных. Дегенмен мерекелік кештер, той, туған күн сындыларға рұқсат жоқ. Яғни шектеулер сол қалпы қалады. Тұрғындар өз денсаулық үшін жауапты. Сондықтан бас санитар бекіткен қаулыға құлақ асуы қажет. Алматы облысында соңғы тәулікте коронавирус 56 адамнан анықталды. Жалпы облыста бас аяғы 7476 адам тәж вирусын жұқтырған. Оның 6075-і емделіп шыққан. Мирос Кудырбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы. COVID-19 бойынша елдегі ахуал. Қазақстанда бір тәулікте 831 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Басым бөлігі Алматы, Нұрсұлтан қаласы мен Атырау облысының тұрғындары. Ел бойынша індеттен 22776 науқас ем қабылдауда. 5367-сі стационарда, 17409-ы амбулаторлық жағдайда. Қатарында 291 адамның жағдайы ауыр, 50 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Әлемнен бірер ақпар. Испанияның Пиреней түбегінде рекордтық суық ауа райы тіркелді. Ал Үндістанның бірнеше аймағында жүздеген құс қырылып жатыр. Жаһан жаңалықтарын көріңіздер. Испанияның Пиреней түбегінде рекордтық суық ауа райы тіркелді. Елдің метеорологиялық агенттігінің мәліметі бойынша температура бағаны -35-ке дейін төмендеген. Аймақта мұндай аяз соңғы рет 1956 жылы болған. Қатты аяз болып жаңбыр да жауған. Қолайсыз ауа райыны Филомена бораны әкелді. Мамандар Италияның 12 өңірінде қалың қар жауады деп дабыл қағуда. Кейбір жерде ақ қардың қалыңдығы 20 сантиметрге дейін жетуі мүмкін. Ел астанасы Мадрид тұрғындарының қарды көрмегеніне 10 жыл болған.
Үндістанның бірнеше аймағында мыңдаған құс қырылды. Құстардың жаппай қырылуына құс тұмауының өршуі себеп болған. Вирус кем дегенде 4 штатта расталды. Үндістанның солтүстігіндегі Химачал Прадеш штатының үкіметі Кангра округіндегі Понгдам көлі аймағында 1700-ге жуық құстың негізінен тау қаздарының өлімінен кейін құс тұмауының өршуін растады. Ал Алапуджа мен Коттайам округтерінде шамамен 36 мың құс жойылуы мүмкін. Демократиялық Конго Республикасының шығысында жолаушыларды апарып жатқан қайық аударылып, 3 адам опат болды. Тағы 40-тан аса кісі үстісі жоғалып кеткен. 56 жолаушы құтқарылды. Оқиға Киву көлінде болған. Қайық иесінің айтуынша, апатқа кенеттен жауған жаңбыр мен жел себеп. Себебі желден көлде қатты толқын тұрып, қайықты аударып тастаған. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше, оқиға кезінде қайықта 100-ден аса адам болған. Қазір апат ауданда іздестіру құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Топтаманы ғаламтор ақпаратымен дайындаған Сергей Улан, Жетісу телеарнасы. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына 30 кітап. Кітап сүйер қауымға Қазақстан Республикасы Ұлттық Академиясының кітапханасы бастамасымен 30 кітап ұсынылды. Бұл жайлы Сәкен Сейфуллин атындағы Алматы облыстық кітапханада өткен брифингте жарияланды. Мәдени шара «Бір ел, бір кітап» республикалық акция аясында ұйымдастырылды. Мақсаты ұлтымыздың ең үздік туындыларын насихаттау және оқу мәдениетін дамыту. Осы мақсатта арнайы 30 кітап таңдалып алынды. Үздіктер қатарында жетісулық 8 автор еніпті. Игілікті іске 2007 жылдан бері Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі қолдау көрсетіп келеді. Соңғы 14 жылда 500-ден аса шара атқарылған. Ал 2021 жылғы жоспар мынадай. Биылда бұл іс-шара жалғасын табады. 30 кітап бойынша, жарияланған 30 кітап бойынша авторлармен жыл соңына дейін кездесулер жоспарланды. Бұл акция аясында жыл бойы іс-шаралар ұйымдастырылатын болады. Кездесулер, онлайн кездесулер жоспарланды. Және біз 5 жанр бойынша, яғни ұсынылып отырған 5 жанр: драматургия, проза, поэзия, балалар әдебиеті және аударма бойынша оқыған кітаптар арасында байқаулар жарияланатын болады. Жетісулық оқырмандарды осы байқауға белсене қатысуға шақырамын. Қолы ұста адамның қойнында алтын бар. Атадан балаға мұра болып келе жатқан өнерді жалғастырушыларға халықтың құрметі зор. Сарқан ауданы Ақын ауылының тұрғыны Дәулет Таданбаев қайыстан қам шөред. Оның қолынан шыққан ер тұрманға қазір қызығушылар көп. Остан өз білгенімді қалдырайын. Ертең ұрпақ не үйренеді, не көреді бұлардан? Мысалы, сондықтан да мына ұрпақтарыма көрсетіп, өріп, осы болашақты кейінде керек қой бұл. Бұл қазақтың тарих өшпесін. Қазақтың осы жеті атасынан бергелі жатқан бұйымдар бұның бәрі. Осылардың бәрі ертең біз көз жұмып кетсек, осының бәрі қалып қалады ғой. Қамшы қай заманда болмасын қасиетті қастерлі зат, ер азаматтың бір қаруы. Тіпті әр шаңырақтың төрінде ілініп тұратын бұйым. Этнографтардың зерттеуінше тобылғы сапты қамшының 20-ға жуық түрі бар екен. Олар дәрежесіне, сипатына қарай бірнеше бөлікке бөлінеді. Ата, енді мұнда қаншама қамшылардың түрлерін көріп жатырмын. Бірінен бірі өткен әдемі. Ішлеріндегі ең бағалысы қайсы? Ең қымбаты өзіңізге? Маған ең қымбаты мынандай, міне сабынменен қоса өріп шығарған. Бұл ат қамшы сәндік үшін. Бұрын ана байлардың бәрі осыны сәндік үшін ұстап, әр ауылға қыдырған сайын осындай әдемі қамшы ұстайды екен. Дәулет Таданбаевтың айтуынша, қамшы жасауға кемінде 2 күн кетеді. Әрине ол дайын шикізаттың арқасында. Былайғы жұмыстың бәрін қосқанда орта есеппен 1 ай уақыт жұмсалады. Теріні илейді, сарысуға салып кептіреді. Тері демекші көбіне сиыр мен жылқының қабырға бөлігін қолданады. Бірнеше кезеңнен өткен қамшының иісі де ерекше. Себебі иістерін ерекше болатын бұны тек қана сүзбе батықтан соны сарысуынан салады теріні. Теріні салып отырып, ең бірінші, мұны қазір қарап отырсаңыз, приятный ашана не қатықтың іші шығып тұрады ішінен мұның өзінің. Мынау ат әбзелдеріне қамыққа арнап құлақ болу дейді. Осы құлақ болу тіліп қойдым. Алатын ел болса алады. Қайыстан дайындалған өнім 3-тен 32-ке таспаланады, ал оны өруге де өнер қажет. Дәулет шебердің айтуынша, қыз жасауына да қамшы берілетін көрінеді. Оның өзгелерден айырмашылығы моншақ асыл тастармен көмкерілуінде, тіпті көзің жауын алатынын айтады. Елдана Сәрсенбаева, Гүлнұр Қанатқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттарымыз осы. Амандықта, ертең қауышайық.